Мемлекет өз тарапынан мұқтаж азаматтарға көмек береді, жәрдем береді, төлем береді. Бірақ толық барлық жағдайын жасауға отбасының мүшелері өздері тырысу керек. Мен өзім жауап бергенде, ол отбасының кірісі 300 мыңнан асып отырды. Негізі отбасының енді төрағасы өзі жұмыс жасап, өзінің жалақысын алып отырған еңбек ақысы 190 мыңнан асып отырды. Және де жәрдемақылардың бәрін қосқанда сол 300 мыңнан асып отырды. Біріншіден, жаңағы сіз айтып отырған 85 мыңға тұра алады ма екен деген. Негізі біздің мемлекеттің тарапынан беріліп отырған барлық мұқтаж азаматтарға немесе өзінің зейнет жасына келіп зейнет алып отырса, мүгедектігіне байланысты жәрдемақы алып отырса, асыраушысынан айырылып отырған азаматтарға біз жәрдемақыларды береміз. Солардың барлық төлемдердің есебімен 5 триллион 340 миллиард теңге былтыр бөлініп, бәрі игерілді. Бірақ жаңағы әлеуметтік саясатты айтып отырғанда, мемлекет өз тарапынан мұқтаж азаматтарға көмек береді, жәрдем береді, төлем береді. Бірақ толық барлық жағдайын жасауға отбасының мүшелері өздері тырысу керек. Сұрақ былай ғой. Мәселен, 85 мың теңге ең төменгі жалақы деп алатын болсақ, 85 мың теңгеге өмір сүретін адаммен және сіздің жалақыңызды қараса неге 10 еседен астық, 10 еседен көп? Айырмашылық неге 10 еседен көп? Сіздер білесіздер, негізі жаңағы 85 мың теңге төлем, ол ең төменгі жалақы. Еңбек ақы, негізі квалификациясы жоқ азаматқа, білімі, біліктілігі төмен азаматқа төленетін 85 мың теңге. Сондықтан мен сізге айтып отырмын, 85 мың теңге ол тек қана көрсеткіш бүгінгі күні. Көрсеткіш. Егер 85 мың теңге алып отырып, бірақ мұқтаж болса ол азаматтар мемлекет тарапынан атаулы әлеуметтік көмек алуға өзінің мүмкіндігі де негізі құқығы да бар. 85 мыңның шегі өсе ме, күн тәртібінде бар ма бұл мәселе? Күн тәртібінде бұл мәселе бар. Өзіңіздерге мәлім, былтырдан бастап біз жаңа методология қабылдадық. Ол жаңағы еңбек өнімімен және де медианалық еңбек ақының екеуінің сәйкестігі. Қазіргі уақытта 3 институт жұмыс жасап жатыр. Өздеріңізге сол жұмыстың нәтижесі негізі зерттеулер. Оның ішінде инфляцияның да өзінің ролі бар. Және де жаңағы еңбек өнімін деп айтып отырмыз. Және де еңбек өнімі тек қана бір салада ғана есептелмейді ғой. Барлық 19 салада есептеледі. Қашан белгілі болады, қанша белгілі негізі осы бюджеттің егер түзетулері болса, сол жерде өзіміз айтамыз. Параметры, да. На сегодняшний день вы знаете, что в 2024 году Министерством труда впервые за эти годы была утверждена методология определения минимальной заработной платы в зависимости от производительности труда, от медианной заработной платы на рынке и, соответственно, от уровня инфляции. На сегодняшний день несколько институтов сегодня проводят исследования в части того, чтобы обеспечить показатели, точные показатели по производительности труда, по медианной заработной плате в разрезе регионов, в разрезе отраслей, и все они лягут в основу расчета минимальной заработной платы. Мәселен, сізге қойылып жатқан сұрақтардың жалпы легі мынандай. 85 мың теңгеге, министр 85 мың теңгеге, мәселен, өмір сүретін адамдар, олар 85 мың теңге қолына алмайды. 69 мың теңгеде қолына алады. Енді сіздің жалақыңызбен екеуінің арақашықтығы тіпті 10 еседен көп. Бұл енді әлеуметтік теңсіздікке алып келеді деп ойламайсыздар ма? Неге мұншалықты арақашықтық алшақ? Негізі мен өзім жауап бергенде, ол отбасының кірісі 300 мыңнан асып отырды. Негізі отбасының енді төрағасы өзі жұмыс жасап, өзінің жалақысын алып отырған еңбек ақысы 190 мыңнан асып отырды. Және де жәрдемақылардың бәрін қосқанда сол 300 мыңнан асып отырды. Біріншіден, жаңағы сіз айтып отырған 85 мыңға тұра алады ма екен деген. Негізі біздің мемлекеттің тарапынан беріліп отырған барлық мұқтаж азаматтарға немесе өзінің зейнет жасына келіп зейнет алып отырса,
мүгедектігіне байланысты жәрдемақы алып отырса, асыраушысынан айырылып отырған азаматтарға біз жәрдемақыларды береміз. Солардың барлық төлемдердің есебімен 5 триллион 340 миллиард теңге былтыр бөлініп, бәрі игерілді. Бірақ жаңағы әлеуметтік саясатты айтып отырғанда, мемлекет өз тарапынан мұқтаж азаматтарға көмек береді, жәрдем береді, төлем береді. Бірақ толық барлық жағдайын жасауға отбасының мүшелері өздері тырысу керегі. Сұрақ былай ғой. Иә. Мәселен 85 мың теңге ең төменгі жалақы деп алатын болсақ, 85 мың теңге өмір сүретін адаммен және сіздің жалақыңызды қараса неге 10 еседен артық, 10 еседен көп? Айырмашылық неге 10 еседен көп? Сіздер білесіздер, негізі жаңағы 85 мың теңге төлем, ол ең төменгі жалақы. Еңбек ақы негізі квалификациясы жоқ азаматқа, білімі, біліктілігі төмен азаматқа төленетін 85 мың теңге. Сондықтан мен сізге айтып отырмын, 85 мың теңге ол тек қана көрсеткіш бүгінгі күні. Көрсеткіш. Егер 85 мың теңге алып отырып, бірақ мұқтаж болса ол азаматтар мемлекет тарапынан атаулы әлеуметтік көмек алуға өзінің мүмкіндігі де негізі құқығы да бар. Күн тәртібінде бар ма бұл мәселе? Күн тәртібінде бұл мәселе бар. Өзіңіздерге мәлім, былтырдан бастап біз жаңа методология қабылдадық. Ол жаңағы еңбек өнімімен және де медианалық еңбек ақының екеуінің сәйкестігі. Қазіргі уақытта 3 институт жұмыс жасап жатыр. Өздеріңізге сол жұмыстың нәтижесі негізі зерттеулер. Оның ішінде инфляцияның да өзінің ролі бар. Және де жаңағы еңбек өнімі деп айтып отырмыз. Және де еңбек өнімі тек қана бір салада ғана есептелмейді ғой. Барлық 19 салада есептеледі. Белгілі негізі осы бюджеттің егер түзетулері болса, сол жерде өзіміз айтамыз. Параметры, да. На сегодняшний день вы знаете, что в 2024 году Министерством труда впервые за эти годы была утверждена методология определения минимальной заработной платы в зависимости от производительности труда, от медианной заработной платы на рынке и, соответственно, от уровня инфляции. На сегодняшний день несколько институтов сегодня проводят исследования в части того, чтобы обеспечить показатели, точные показатели по производительности труда, по медианной заработной плате в разрезе регионов, в разрезе отраслей. И все они лягут в основу расчета минимальной заработной платы. Это будет известно после всех исследований, получения всех данных. До конца текущего года, чтобы с 1 января повысить минимальную заработную плату. Негізі 5% қазіргі уақытта өзіңіз жаңағы статистика бюросына кірсеңіз 4-6% болды. Увеличение в новом налоговом кодексе, увеличение КПН на потребительские кредиты. По вашему мнению, вы анализировали или нет, как это скажется на наших, особенно малообеспеченных граждан, потому что многие даже детей Вы знаете, да? одевают в школу. На сегодняшний день по КПН работы ведутся Министерством национальной экономики. Соответственно, Министерство труда на сегодняшний день, синтегрировав все свои информационные системы с заинтересованными государственными органами, владеет точной информацией по всем малообеспеченным, кто имеет кредиты. Соответственно, по кредитам мы говорим о том, что даже в правилах адресной социальной помощи мы даем возможность не учитывать в доходы депозиты, которые находятся в Отбасыбанке на жилищные займы. Поэтому на сегодняшний день эта работа ведется. Скажите, пожалуйста, Давайте я выйду потом после. Если это скажется на социальной обеспеченности, вы должны быть уверены. На сегодняшний день Министерством труда совместно с местными исполнительными органами за 2025 год предусмотрен бюджет порядка 132 миллиардов тенге на адресную социальную помощь. Если будет крайняя нуждаемость и человек обратится, соответственно, полностью участковая комиссия подтвердит его неплатежеспособность, соответственно, будут назначены адресные социальной помощи. Министр выйдет после заседания. Бірінші топқа шықты, қазір анасымен бірге үйде. Негізі анасына да
жаңағы баласының мүгедектігіне байланысты жәрдемақы тағайындалды. сол және өмір де бойы деген құжат жүзінде расталды ғой, өмір бойына көмектеседі. өмір бойында ол заңмен қарастырылған. Негізі анасы өзі бірінші топтағы баласына жәрдем беріп көмектескен үшін мемлекет өз тарапынан жәрдемақы береді. Но 1 июня, когда будет принято решение, Министр что выйдет будет после, выходным у вас днем? будет возможность задать Мы уже отвечали, давали комментарии, что по 1 июня, значит, будет определено уже по позициям других государственных органов. Это и Министерство культуры, закон о праздниках у них, это и Министерство юстиции, Министерство национальной экономики. Примерные И, сроки соответственно, есть, когда правительство... Я примет думаю, решение? что уже в ближайшее время будет. В бюджете планируется повысить до 10% по уровню инфляции. На сегодняшний день прогнозный уровень 10,5%. И, соответственно, на эти цели предусмотрено в бюджетах 2026 года более 622 миллиардов тенге. А кому повысить? Повысят буквально всем получателям пенсионных выплат. Это солидарная пенсия, базовая пенсия. Также выплаты непосредственно по инвалидности, лица с инвалидностью и дети с инвалидностью. Также родители, ухаживающие за детьми с инвалидностью. Пособие по потере кормильца. Вот основные базовые будут повышены именно к этим показателям. Сроки. С 1 января 2026 года. Депутаты сейчас говорили, что также нужно повышать прожиточный минимум до 115 тысяч и расширять продукты в продовольственной корзине. И ранее они тоже заявляли, что так мало продуктов, можно сказать, это грозит здоровью нашей нации. Скажите, будет пересматриваться продуктовая корзина и прожиточный минимум? Знаете, когда, наверное, мы вас пригласим к себе и распечатаем, например, французский перечень продуктов, где соль, перец и так далее, все идет в зачет. На сегодняшний день мы говорим о том, что 43 наименования – это базовые продукты, которые должны быть в рационе. И, соответственно, пересмотр прожиточного минимума, его перерасчет, все ориентируются на тот прожиточный минимум, который утверждается в законе о республиканском бюджете. Это 44 228 тенге. А на самом деле прожиточный минимум ежеквартально рассчитывается и ежемесячно рассчитывается непосредственно Бюро национальной статистики. Если обратиться на официальную страницу БНС, вы увидите, что по стране сегодня прожиточный минимум составляет 55 тысяч тенге. То есть не те, которые утверждены в республиканском бюджете, а от фактически сложившихся показателей рынка. И, соответственно, в регионах прожиточный минимум очень различается. Намного дороже и продовольственная корзина, и сам показатель прожиточного минимума, скажем, в Мангистауской, в Атырауской областях, в городах Алматы, в городе Астана. Поэтому в целом я вам говорю, что сегодня прожиточный минимум, если пересматривать и изменять его методологию, полностью все остается на стороне Бюро национальной статистики. А планов таких, не знаете, есть, нет? Это надо Ну, я не могу вам сказать, да? Сегодня Эльвира Азимова сказала о том, что предлагается внести изменения в механизм усыновления и установления национальности ребенка. Подробности нет, что это, о чем, какие вообще... Но здесь мы будем смотреть непосредственно с Конституционным судом по их конкретным предложениям. Соответственно, значит, были факты, когда, например, национальность устанавливали по отцу, и у вас в средствах массовой информации эта проблема возникала при оформлении статуса кандаса, когда девушка обратилась, и у нее мама казашка, и ей нужно было подтвердить ее национальность казашкой. Поэтому здесь мы будем рассматривать совместно с Конституционным судом, совместно с государственными органами, потому что это вопрос прерогатива Министерства внутренних дел. Возможно, не только. А вот Не что только. предлагают в процедуре усыновления, там какие могут быть послабления, там, усовершенствования, что там не так? Вопросы установления опеки, попечительства относятся непосредственно к Министерству просвещения. Вы можете за компетентным ответом обратиться к этому государственному А органу. по национальности получается, что хотят, чтобы не только по отцу, да,
Да. сонда оны кім таңдайтын болады енді болашақта анасы ма әкесі ма баласы болғаннан кейін Негізі енді отбасында бір шешімге келу керек екі ата-анасы болса. Егер жалғыз өзі тәрбиелеп отырса, сол ата-ана таңдайтын шығар. То есть, если мать-одиночка, она сможет по своей Ау? национальности. Если мать-одиночка и в графе нету данных об отце, то она может дать национальность своей. Конечно, она так и делает, это сегодня работает же. А если оба родителя, они могут выбрать чью национальность. Да, это То будет есть, обоюдное решение. Разные национальности. Это будет обоюдное решение. Это актуально для нас. Наши граждане тоже возникают вопросы. До сегодняшнего дня данный вопрос, в принципе, не вызывал проблем, потому что изначально было, да, что, скажем, если рождается в семье сын, радуется отец, и он бежит давать имя и свою фамилию этому сыну, да. Но на практике мы сталкиваемся с очень странными многими вещами, когда родители вместе проживают, но при этом отец не спешит дать свою фамилию, имя своим детям. А вот по законодательству как По у нас, данному. национальность присваивается по отцу или по матери? По отцу. По законодательству вы по отцу. Все, спасибо, Вы коллеги. можете обратиться по определению и документированию, да, регистрации рождения и так далее, полностью всех документов Министерства внутренних дел, регистрация актов рождения к Министерству юстиции. Пожалуйста. Получается, сейчас вы хотите сделать так, чтобы был выбор у таких родителей национальная медицина какая-то, да? Я не хочу этого. Вы попросили прокомментировать непосредственно с доклада, скажем, Эльмиры Азимовой о том, что необходимо будет пересмотреть вопросы. Поэтому я вам говорю, что это компетенция других государственных органов. В пример привела вопрос, который обсуждался в сетях. Поэтому прошу обратиться в компетентные органы за комментариями. Я. қазақша айтып кетесіз бе қаншаға өседі Негізі 1 қаңтардан бастап 2026 жылдың зейнет ақы жәрдемақылар мүгедектігіне байланысты асыраушысынан айырылған отбасыларына және де баласында мүгедектігі бар аналарға төленетін жәрдемақылардың мөлшері болжам бойынша 10,5%-ға өседі. Бұған бюджеттік кодексте өзінің енді мөлшерімен жаңағы есептелген 622 миллиард теңге қарастырылып отыр. Оған қоса біз айтып отырмыз, алушылардың саны да өседі. Ол өсу санының есебімен 220 миллиардқа дейін қарастырылып отыр қосымша бюджетте соның жаңа жылдан бастап. Соған бәріне 800 миллиардқа жуық қаражат қарастырылған. Негізі мен жаңа айтып кеттім, зерттеулер өткізіліп жатыр. Зерттеулердің нәтижесі бойынша, Просто повторяемся. зерттеулердің нәтижесінде шешім қабылданады.